Братан, әрі қарап түкірмейсің ба? Кешір. Кімдер келе жатқан? Міне келді ол уже. Айчо, Рамсқа қыздар келген ба не? Братан, олар негізі қыз емес қой. Қыз емес? Қой сонда кәдімгідей. Жоқ, братан. Еркек кәдімгідей олар. Қалай сонда, еркек? Короче, братан, Қазақстанда жыныс ауыстыруға рұқсат берді. Дау. Сен атың кім? Ерлан. Ерлан? Данун. Кім? Ерлан, а чё? Данун. Короче, Ерлан, сен біздің не істеген? Братчикімізге тиіскен. Братчик, сен атың кім? Айгүл. Айгүл? Құш жермен қарай. Жынды ма, қыз ұрмасайшы? Қыз ұрма. Қалайсың ба? Жаңасың ба, брат? Бірге болсын, рахмет. Жақсы. Радио қалайсың? Бір жыл болды көрмеген сен. Бір жыл болды көрмеген сен. Сені көрмеген бір жыл болыпты ғой. Бір жыл болды сені көрмегені. Бір жыл өтіп кетіпті ғой. Бір жыл. Сонда приколдан көп мет қой түсінің ба? Брат, түс қал. Такая лай. Ден универдегі қыздар жайлы. Әр группада бір қолында пико, бір қолында сникерс бар қыздар міндетті түрде болады. Ол пикон я ішпейді, сникерсті я жемейтін қыздар. Универге кіріп бара жатқан кезде дәл сол пико, дәл сол сникерс, шыққан кезде дәл сол пико, дәл сол сникерс. Кәдімгідей қызық, енді сол қыздардың жанына бар пикосы мен сникерсін алып сұрап көріністе қарағым келеді кәдімгі. Бір жыл болып кеткен сияқты анаған. Или сол пико мен сникерс ұрпақтан ұрпаққа тарап келе жатыр мекен. Прическасын ауыстырады, киімін ауыстырады, жігітін ауыстырады. Ну, бірақ ано пико мен сникерс вообще ауыспайды бар. Мен таптым, олар походу пико мен сникерске скрытый реклама жасап жүр. Қайдан, бірақ 100% ғой для понт екен. Осындай группаластарыңыз болса, астына белгілеп кетіңіздер, пикосы мен сникерсін жеп отырып лайк басып кетсін. Амантай ағай. Бүгінгі сабақтың тақырыбы, ой, ағай, макбугыңызды көрдік болды. Иә? 1,5 миллионға болдым. Қалайсыз? Таныстан алдым. Бүгінгі тақырыптың сабағы, ой. Ағай, мүмкін сабақтың тақырыбы? Бәрін біліп тұрсың ғой, өзің шық тақтаға. Ой, ағай, болды. Шық тақтаға. Ағай, айқайламаңыз, директор отыру. Шық. Кім класста темекі шегіп жүрген? Сіз, ағай. Ешкімге айтпаңдар. Градуста 100-ден 1-ге тең, е? Жо, 2-ден 1-ге тең. 945 градуста 0-ге тең. Жо, 3-ден 1-ге тең. Өзің, өтіп алың. Ой, ағай, болды, сіздің. Айжамал. Ой, ағай, үй алмайсыз ба? Айжамал, көздің дәрісін әкелдің бе? Жұмылып, қасқыр бар ғой, қоян айтма, үйге кіріп, екем. Ағай, қыздар отыр мына жақта. Қыздар. Ағай! Қайсыңдар ма, біздің ағай качок осы, денелер тоқпақтай ғой, қараңдар. Ойбай, жауырындар жақ... Ағай, болды. Короче, мен адвокаттым. Сол төрағасы, аға түсінсеңші, қарсың, шек қабат қой. 8 жыл ұқсатып не істейсіз? Кет құры бар. Аға бүйді 2 қабат қой. Кетіндер құры онда ши. Енді сөз кезегі адвокат мырзаға беріледі. Адвокат мырза. Сөйлесеңіз, неге сөйлемей отырсыз? Бывший қорғауға желание жоқ. Мен оны мафия деп ойламаймын. Енді 4 адам өлтірді ол. Енді ол кінәлі ма? Кішелейік пе дәрігерлері қайда? Адвокат мырза. Айманов ынтымақты зорлағаны үшін 10 жылға бас бостандығынан айырылсын. Тоқтай тұрыңыз. Қарсаңыз, қандай сұлу қыз ана еркекті қалай зорлау мүмкін, е? Не? Соттай беріңіз. Бол, соттамайым. Соттайым. Шаштарыңыз ба? Ой, здравствуйте. Да, проходите, это парикмахерская. Присаживайтесь. Все. Давайте сперва голову помоем, хорошо? Нет, вот сюда ложитесь. Нет, вот так ложитесь. Так, давайте голову помоем шампунем, хорошо? Братан, бәлең тартшы мен өзінде бар.
Мен жүрші, майын жақсы кетіріп. Братан, мен кірсабын бересіз? Я не понимаю на казахском. Грязное мыло. Вот, пожалуйста, грязно. Так, давайте, сейчас мы сделаем вам окантовочку. Стильную прическу. Вот так, однерку уберем, вот здесь замотаем, и все будет круто, хорошо? Хорошо. Оп, бисмилля. Это мода, это тренд. 2020 год называется прическа. Қанша болды мынау? С вас будет 10 тысяч. Апаның бүкіл пенсиясы кетті мынаған. Рахмет. Ля, орысша үйреніп алу керек еді ғой. Салам алейкум, как улица называется? Ой, бля. Сенің жынды класстастарың. Медет, формаң қайда? Ағай, мен үйде жуып кетпей қалды менікі. Асқар, сен қайда? Ой, ағай, мен кеше талдан мысықты құтқарам деп жыртып алдым. Нені? Мысықты. Ей! Асқар, сабақ айт. Ой, апай, бүгін әдем болып тұрсыз. Отыр, саған бес. Медет, сабақ айт. Ой, апай, бүгін жаман әдем болып тұрсыз ғой. Рахмет, сен де әдем болып тұрсың. Сабақ айт енді. Сабақ айт. Бүгін тесттің жауабы шықты. Асқар 110 балл. Медет 36. Медет, не болды саған? Тақыр болып, дайын болдысың. Кәдімгі даму онлайнда оқып жатыр. Барып оқысаңыз жақсы болады. Аға, екеуіңіз бір даму онлайнға барып оқымасаңыздар. Ей! Медет, что такое именительный падеж? Это падеж именительный. Асқар, ты что смеешься? Что такое именительный падеж? Медет айтпай, падеж именительный дейді, но. Құрметті достар, қазір үйдегі балдарға прикол ұстап, кішігірім пранк жасайтын боламыз кеп. Не істеп жатсыңдар оны? Ben onu нелерді жіберіп отырмын. Бүгін сериал шығайын деп отыр ма? Брат, сен осы Мағрипаның рөлін ойнап жүрсің ғой, адамды дайректке жазып, мазаламай ма? Қыз сияқтысың деп ұялмайсың ба? Ой, айтады ғой, соны сүрінге жүрген. Ар-ұят жоқ десең де біле. Әзілдеп. Бүгін ертең бүгін бәрі басталды шөптен. Кешегі вайп, ешкім түсінбейді өттік. Не болды, брат? Ой, брат, не болды? Жыннан алдынан бері айта алмай жүрмін. Нервім істеді кейбір кезде бауырегостардың алдында бір секең-секеңге тауашкелер ұқсап билей бересің да. Түсінбедім. Бауырего бізді бәрін